Алматыда белгілі режиссер, сценарист Сатыбалды Нарымбетовті еске алуға арналған халықаралық дөңгелек үстел өтті. Жиынға Қазақстанның халық әртістері, өнер қайраткерлері, кинотанушылар мен актерлер қатысты. Тәуелсіздік қарсаңында ұйымдастырылған шарада Сатыбалды Нарымбетовтің қазақ кино өнеріне қосқан үлесі орны айтылды. Ол «Қыз жылаған», «Мұстафа Шоқай», «Аманат» фильмдерінің авторы. Туындылары кеңес замандағы қуғын сүргінге сол кездегі адамдардың образына арналған. Өмірде өзі өкінішінде айтатын, мен жетақ фильм жасадым деп, бірақ жеті фильм болса да, жеті дүние ол нағыз халықтың кино өнерінің бір үлкен бір қомақты үлесі.